Қызың бар ма? Жоқ, жоқ. Жоқ. Негізі қандай қыздар ұнайды? Қарапайым қыздар ұнайды ғой. Қарапайым. Өзім Шымкенттікімін ше. А, е, Сол жаққа баратын қыздар ұнайды. Қызың жоқ болса, Аха. давай қазір бір қызды таңдаймыз екеуміз тұрып. Мен барып сұраймын, ол басы бос па, жоқ па, бәрі нормально деп жатса, екеуің танысасың, қалай қарайсың? Все без проблем. А, мына жерде бір остановкада қыз тұрған жаңа. А, міне. Давай. Жігітіңіз бар ма? Жоқ. Жоқ. Қараңыз, мен күшті бір жігіт тауып тұрмын да. Аха. Танысуға қалай қарайсыз? Жалпы қандай жігіттер ұнайды? Ақылды, өзіне сенімді. Қай жақтансыз? Осы Алматы. Осы Алматы. Шымкент нормально ма? А, жоқ. Бәрі нормально, бірақ Шымкент дегенсің айнып қалды. Вот именно сондай болып тұр ғой. Давай онда басқа адам қарайық. Ана ше, қызыл қызыл шашты. Жоқ, жоқ, өтпей тұр. Фигурасы қандай болсын? Фигура не важно. Не важно? Просто иманы болса болды. Ой, әдейі. Ну, таңдап қалуға да болмайды дейді ғой. Может, соның кесірінен менде қыз жоқ шығар. А, прошлый маңызды ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, қызылдағы ше ана. Көрейік. Да? Аха. Саламатсыз ба? Есіміңіз қалай? Аружан. Жігітіңіз бар ма? Жоқ. Ну, досым бар, допустим. Негізі қандай жігіттер ұнайды? Бойы ұзын, UIB-де оқитын бала ұнайды маған. Қай жақтан болсын? Қай жақ? Алматы. Шымкенттен болса қалай? Нормально. Нормально? Пойдет. Барасыз ба ол жаққа да? Пойдет. Қазір біреумен таныстырса қалай қарайсыз? Давайте. Да? Давайте. А дос ше? Бәрібір. 1, 2, 3. Бұл гортензияның размері М, бағасы 39 мың. Есімің кім? Аружан. Оралхан. Таныса алмашы. Қайда оқисың? UIB-де. Аграрка деп. Жақын екенбіз ғой. Сол Шымкентке баратын қыз деп жатқанбыз ғой. Жүріп кеттік бара. Ру қалайсың де? Найман. Қоңырат. Наймандар ұнай ма саған? Разницасы жоқ. Жүрегінде иман болса ол. Жалпы ішіп шекпесе болды, главное. Қай мамандық? Кадастр. Үйдің кенжесімін. Уайымдама. Мен де кенжесімін. Болды ғой. Бәрі ұнап тұрса, номер алмасайық. Енді свиданияға барамыз ба? Көрейік, Сіз Давай. баратын болсақ, қазір мына гүлді алып, әдемілеп Аружанға табыстаңыз. Танысқаныма қуаныштымын. Мынау сізге. Рахмет. Бүгінгі күннің көңіл күйі ретінде қабылдаңыз. Ал Спасибо. алдағы уақытта енді танысып, білісіп, Звондайсың ғой? связьда. Да. Сонымен, достар, Аграрка UIB-ге құда түсіп жатыр. Осылай Марго Flowers жаңа жұптарды қосып жатыр. Енді қараңыз, егер де осы видео 1 миллион просмотр жинаса, бізде үлкен мынандай гортензия бар. Миллион просмотр жинаса, сізге сыйлаймыз, сіз Аружанға сыйлайсыз. Осы видеоны барлығымыз миллионға жеткізіп тастайық. Қолдаңыздар. Махаббаттың құдірет күші әлгілеп.